Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Қазақстан тәуелсіздік алғалы бері президент болып келе жатқан Нұрсұлтан Назарбаев есімінің алдыңғы буыны қазір сәнге айналған. Нұрлану процесінің көшбасында Отан партиясының Нұр Отанға айналуы тұр. Бұл Нұрбанк, Нұрдамафон сынды атаулармен бизнесте де көрініс табуда. Нұрлан Науқан өнер саласында шарпыған. Мәселен, мына Қазақ елі монументінің төменгі жағына президенттің мүсіні белгіленген. Бұндай мүсін Алматы қаласындағы Тұңғыш президент саябағында да тұр. Назарбаевтың көзі тірісінде қойылған бұл мүсіндер құны мемлекеттік бюджеттен төленген. Сондай-ақ елбасының тәуелсіздіктегі рөлін тарихи тұлғалардан асыра бейнелеген суреттер де баршылық, ал әндер мен әдеби туындылар қарыс кітаптармен өлшенеді. Қоғамдық өмірдегі жеке басқа табынушылық саясатта заңдық тұрғыда бекітілген. Яғни Нұрсұлтан Назарбаевқа ғана арналған тұңғыш президент елбасы туралы заң бар. Бұл конституциялық заң бойынша Назарбаевқа президенттік сайлауға шектеусіз қатыса беруге болады. Сонымен қатар бұл заң бойынша өзі қолын қойып ант берген конституциядағы заң алдындағы баршаның теңдігі туралы тармақ елбасына айналып өтеді. Қазақстан Республикасының тұңғыш президентіне елбасына ешкімнің тиісуіне болмайды. Ол өзі Қазақстан Республикасы президентінің өкілеттілігін орындау кезінде жасаған. Сондай-ақ олар тоқтатылғаннан кейін Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы деген өз мәртебесін жүзеге асыруға байланысты іс-әрекеттер үшін жауапкершілікке тартылмайды. Оны ұстауға, қамауға алуға, тінтуге, одан жауап алуға немесе оның жеке басын тексеруге болмайды. Бір адамның есімінің бірінші буыны сәнге айналу үрдісі қала атауларына да қатысты. Осыдан 2 жыл бұрын Жаңаөзен қаласын Нұрөзен деп өзгерту науқаны көтеріліп басылғанды. Енді академик ғалымдар Астана қаласын Нұрастана деп атауды ұсынуда.